білеміз, Ақболатты бір естуіміз бар. Негізі жылқышының баласы, мәкеміз жылқымен айналысып, талай аттың үстінде ойнаған шығарсың енді бала күнде. Енді мынаны алып, негізі аузымызға тимайтын әңгіме айтудан қорқып қалдық. Ананы істейміз, мынаны істейміз деп істей алмай қалыватсақ, вообще қиын. Жаңағы не жоқтықпен сыналып жатқан сияқтымыз қазір, қазіргі бар ғой. Алла бұйырса деп айтайыншы, негізі жоқ кезде алланың көмегі келеді ғой адам. Сол сияқты бұйырса қазір енді осыдан алтын алу керек, сол кезде кішкене бір ашылып әңгіме айтып араласпайық қазір. Мына асудың достарынан еді, енді олар деген жеңіліп көрмеген жігіттер ғой. Енді сендерді ешкімге дес бермейтін, ой ол әзілден әңгімеден жеңіліп қалсаң алтын медаль бар ғой. Елдің намысын қорғап жүрген азамат, ол жеңіліп көрмеген, жеңілуді намыс санайтын азаматтар ғой. Содан кейін мен ол кісінің жаңағы жеңілуіне себеп болғым келмейді. Жоқ, бұл сайыстарда сен керісінше асуды демеп жүрген секілдісің. Асуды көтеріп кәдімгідей, сен болмасаң асу бір өзі мына жерде қиын болып қалады. Ондайым бар ма? Жылқышының баласы кетті шауып, тиер ме екен? Бәс қоя берсеңіздер болады, құрметті көрермен. Ақболат ашуланса, көз мергенді де қол мергенді де жолда қалдырады. Атта не? Бұл жолы қисық кетті өкінішке орай. Екінші нысанаға да көздеді де, екінші рет мүлт кеткен жоқ. Ақ түсті тапты жебесі. Бір ұпай болса да ұпай. Бұл жолы жылқышының баласы бабында емес сияқты. Көңілің түспесін Ақболат, алар асуың аттанады қазір. Асу Алмабаев атын желдірте беттеп бара жатыр, шіреніп тұрып бір тартты. Жоқ, асуға бұл асу бағынбад бірінші рет. Сарыны көздеймін деп аққа тигізді. Міне жылдам желіп екінші нысананында көздеп үлгіремін деп ет, астына мінген жылқысы шалт бұрылды. Ештең етпей жігіттер, алдағы кезеңдерде сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, сонымен ат үстінен жамбату тоқтатылды. Енді жігіттерді бір орнында тұрып нысана көздеу сайыстары күтіп тұр.